Осы жылдың 5 айында өрттер саны 2017 жылы көрсеткіштен асып кетті. Облыста 511 өрт оқиғасы болып, 16 адам қаза тапты. Мамырда Қарабалық ауданында ерлі зайыптылар көз жұмды. Ал жақында саяжайдағы өрттен 51 жастағы әйел қайтыс болды. 28 мамыр күні түнде саяжай өрттен оған жапсарлас монша орналасқан. Бұл Кыжыбай ауданындағы саяжай. Оқиға орнында 1967 жылы туылған әйелдің мәйіті табылды. Өрттің шығу себебі электр сымдарының тұйықталуы. Бұл қаланың және облыстың тұрғындарының электр желілері мен сымдарға көңіл бөлмейтінін көрсетеді, дейді облыстық төтенше жағдайлар департаменті басқармасы басшысының міндетін атқарушы Сайранбек Бекмағанбетов. Облыста әдейі өртейтін жағдайлар жиіледі, олардың саны 24. Өткен жылы осы кезеңде 13 болған. Адамдардың салғырттығынан қайғылы жағдайлар орын алады. Жиі кездесетін бұзушылықтар темекі қалдығын тастап кету және жылыту құралдарын сөндірмей кету. Монтаж және электр жабдықтарын пайдалану ережесін бұзу 130 өрт оқиғасына алып келді. Таяуда Садовая көшесінде фитнес-клуб өртенді. Қазір жұмысшылар өрт салдарын жойып жатыр. Өрт абайсыздықтан болған. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті атап кеткендей, бүгінде абайсыздықтан 250 жағдай тіркелген. Оның жартысы қайғылы жағдайларға алып келді. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мұқият болып, электр құралдарын орнатуда арнайы мамандарды шақыртуды сұрайды. Электр жабдықтарын монтаждауда өрт қауіпсіздігі талаптары қатаң сақталуы тиіс.